Саламатсыздар ма балалар? Ал енді балалар, бүгін біз осындай хан талапай ойынына қатысқалы отырмыз. Біз ұлттық құндылықтарды дәріптеу үшін хан талапай ойынын ғана ойнап қоймай, осындай әртүрлі үстел үсті асық ойынына қатысты ұлттық ойындарды дәріптеу үшін неше түрлі ойындар ойнаймыз. Мысалы бізде мына асық бестемше ойыны, асықты өз түстеріне байланысты өзінің ұяшығына жинаймыз. Ал енді екінші ойынымыз мына шертпе ойыны. Шертпе ойында қыздар асықтарын атып өз несіне түсіру. Кәне атамыз Жанбота, Раяна ата ой. От тамаша, жарайсың. Келесі ойынымыз ұлттық ойын, қыз қуу ойыны. Мына көбекті лақтыру арқылы бала айын лақтырып, қанша қыз, қанша мәреге екі мәре секіреміз. Екі мәре секіреміз. Енді Айтөре лақтыра қой. Төртеу. Мына қызға жетіп алып, не істейді Айтөре? Қыздың бетін сүйеді екен. Жақсы. Енді бізді мына осы байқауымыздың ойыны хан талапай ойыны. Балалар, хан талапай ойынның шартын түсіндіріп кетейін. Мына жерде бізде асықтардың ішінде хан асығы бар. Бұл хан асық кімге түседі? Ойынды сол ойыншы бастайды. Екінші ойыншы кім көп асық жинайды, сол бала екінші ойыншы, үшінші ойыншы кім үшінші көп жинайды. Ал енді асық бала бізде қайдан шығады? Қойдың аяғынан. Оны пісіріп, не істейді екенбіз? Кептіреді екенбіз, иә? Ал енді бұл асықта бек, шит, алшы, тәйкі деген ойындар арқылы ойналады екен. Қазір біз асықта лақтырамыз, сол асықты кім көп жинайды, хан осы асықтың кім алады, сол бастайды. Кеттік. Талапай ау, талапай, басталды ойын алақай. Ал енді кімнің асық хан асық түсті? Лилияға түсті. Ал кім көп жинады? Кім көп жинады асықты? Жарайсыңдар. Ал енді кәне Лили бастаймыз. Айғозың артында басып жатыр, ала ғой. Екі асықтан тігеміз, кәне екі асықтан тігеміз ойында. Тігеміз ойыншы, бірінші ойыншы Лили, екінші ойыншы қанша? Бесеу. Кімдер тағы көп? Айғозың сенде? Болды, тұрамыз ал. Айтөре сенде қанша? Тамаша. Ал кеттік. Бірінші Лили бастайды. О, тамаша, Лили екі асықты құлақты ала ғой. Екінші ойыншы. Тәнес ата ғой. Бес ата ғой, ата бер. Ертен ас сен. Тәнес ат. Ой, тәнес. Үшінші, ертен ас. Жарайсың, ертен ас құлақтың. Ал яр. От, кәне Мұхаммед қалтаны шығар қолынан. Жарайсың. Айтөре шық. Айғозың ат. Амырхан. Бұлдар қуатам ат қой. Амырхан. Мені осылай ойын жалғасады балалар. Енді балалар ойынымыз аяқталды. Енді осы ұлттық құндылыққа байланысты ұлттық үйімізге барып әженің бауырсағын алып келіңдер. Әже